Арма көрермен, тікелей эфирде Астана Тайм, студияда мен Бекболат Сатуов, сурдо аудармашы Айдана Өтегенова, бүгін көретіндеріңіз. Қарулы күштер егемен елдің мықты қалқаны, бейбітшілік пен тұрақтылықтың мызғымас тірегі. Астанада ұлттық ұланның авиация базасы ашылды. Күшті құрылымдардың әлеуеті онан әрі арта түспек. Елімізде дәрі-дәрмектің бағасы тағы өсті. Фармацевтикалық препараттар неге қымбат? Дәрілік заттарды таңбалау құнның одан әрі көтерілуіне әкелмей ме? Бұл туралы мен Мөлдір Жақан айтам. Түркістанда шегіртке қаптат, Марокко зиянкесі жан жақты жайпап барат. Олау жұмыстары неге нәтижесіз? Шегіртке неге бой бермей тұр? Астанада ұлттық ұланның авиациясының базасы ашылды. Шараға мемлекет басшысы, қарулы күштердің жоғарғы бас қолбасшысы Қасым Жомарт Тоқаев қатысты. База күшті құрылымдардың әлеуетін едәуір арттыруға мүмкіндік береді. Бұл ұлттық ұлан ғана емес, бүкіл әскеріміз үшін айтулы оқиға. Президент ең алдымен жиынға қатысушыларды алдағы отан қорғаушылар күнімен құттықтап, бұл отаншылдық сезімді оятып, жауынгерлік рухты арттыратын мәртебелі мереке екенін айтты. Сонымен қатар қарулы күштерді егемен еліміздің мықты қалқаны бейбітшілік пен тұрақтылықтың мызғымас тірегі екенін атап өтті. Авиациялық базаның ашылуы ұлттық ұлан ғана емес, бүкіл әскеріміз үшін айтулы оқиға. Бұл база күшті құрылымдардың әлеуетін едәуір арттыруға мүмкіндік береді. Ұшқыштардың шұғыл әрекет етуіне жағдай жасайды. Мемлекет қарулы күштерді жабдықтап, әскери инфрақұрылымды дамыту мәселесін айрықша назарда ұстайды. Мемлекет басшысы әскеріміздің сапында өзінің нағыз кәсіби мамандары қызмет ететінін жеткізді. Қазақстанның әскери қызметшілері Біріккен ұлттар ұйымы аясындағы түрлі халықаралық миссияларға қатысып, бітімгерлік борыштарын табысты атқарып келеді. Биыл олар өз міндеттерін Голан жоталарында алғаш рет дербес орындауға кірісті. Бұл әскеріміздің дайындық деңгейінің жоғары екенін және еліміздің әлемдік аренадағы беделінің өсіп келе жатқанын анық көрсетеді, деді президент. Халқымыз ел жүрек жауынгерлерін қадыр тұтқан, оларға құрмет көрсеткен. Мен ұлттық құрылтайдың Атыраудағы отырысында Талдықорған қаласындағы әскери авиабазаға жерлесіміз Кеңес одағының екі дүркін батыры Сергей Луганскийдің атын беру туралы тапсырма бердім. Алматылық даңқты ұшқыштың өнегелі өмірі ұрпаққа әрдайым үлгі болу керек. Сонымен қатар Қасым Жомарт Тоқаев авиа базадағы бірқатар инфрақұрылымдық нысандар алып көрді. Онда жауынгерлік тапсырмаларды өз деңгейін орындау үшін барлық жағдай қарастырылған, заманауи техникалармен жабдықталған. Қазіргі таңда авиациялық базаның құрамында ұшақтар мен тік ұшақтар бар. Өздеріңізге бағана көрсетілген Қытай Республикасының UH-8 самолеті 3-ші данасы келіп, 3 данасы тағы да 2025-26 жылдар арасында жеткізіледі. Олардың барлығы транспорттық болып саналады. Сондай-ақ президент әскери қалашықтың даңғ залына барып, құрметті қонақтар кітабына қолтаңба қалдырды. Айта кетейік, авиабазаның Астана әуе айлағында орналасуы жеке құрам мен техниканы қажет жеріне уақытылы жеткізуге мүмкіндік береді. Сонымен қатар әуеден барлау жүргізу, зардап шеккендерді эвакуациялау кезінде ұлттық ұланның бөлімшелеріне авиациялық қолдау көрсетеді. Айбек Салдатбек, Нұржан Махмутов, Астана Таймс. Елімізде мүгедектігі болса да еңбекке жарамды адамдардың 36% ғана жұмыспен қамтылған. Енді мүмкіндігі шектеулі жандарда медициналық және әлеуметтік оңалту сондай-ақ жұмыспен қамту мәселелері назарға алынбақ. Сенаторлар мемлекеттік органдардың және сарапшылар қауымдастығының өкілдерімен ерекше азаматтарды қолдауға арналған ұсынымдар топтамасын әзірледі. Оған қоса инклюзивті білім беру бағытындағы олқылықтардың алдын алу қарастырылуда. Өйткені ерекше оқытуды қажет ететін бала көбейген. Алайда оқытушылардың 50% мұндай форматқа дайын емес. Айта кетейік, мүгедектігі бар жандарды оңалтуға байланысты бірқатар ұсыныстар әзірленіп, тиісті мемлекеттік органдарға жолданады. Формирование инклюзивного общества. Бәріне тең мүмкіндік берілетін инклюзивті қоғам қалыптастыру мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаевтың реформаларындағы маңызды басымдықтарының бірі. Біріншіден бұл медициналық көмекке тең әрі әділ қол жеткізу, сапалы білім, жұмыспен қамту және әлеуметтік бейімделуге арналған мүмкіндіктер. Бұл ретте әлеуметтік оңалтуды дамыту аса маңызды.
Павлодарда тасқыннан зардап шеккен Жалаула ауылында 5 үй салынып жатыр. Қазір 2 үйдің қабырғасы тұрғызылды. Енді тек шатыры мен ішкерлеу жұмыстары жүргізіледі. Ал қалған 3 үйдің іргетасы қаланды. Құрылысшылар алдағы 2,5 айда үйлерді толық пайдалануға береміз деп жоспарлап отыр. Құрылыс барысы мен халық қалаулыларда танысты. Серік Ахметов Жалаулы ауылының байырғы тұрғыны. Осы елде туып, өсіп өнген. Тосынан келген тасқын су баспанасын жарамсыз қалып кетті. Алайда үйсіз қалған жоқ. Оған ауылдың дәл ортасынан 4 бөлмелі жаңа үй салынып жатыр. Бір үй бітті, екінші үй бітті. Міне амандық қосы үшінші еді. Ертең уже бастайды. Жақсы бар, көңіліміз тойып. Кімнің басына келмейтін нәрсе су деген тілсі жау ғой. Үй салынып жатыр, жігіттерге рахмет, жақсы салып жатыр. Құрылысшылар 2 аптаның ішінде 2 үй тұрғызған. Енді шатыр мен ішкі әрлеу жұмыстары қалды. Қазір 3 үйдің іргетасы қаланып жатыр. Срок у нас стараемся сдать. Негізі құрылыс жұмыстарын 3 айға жоспарлағанбыз. Бірақ мүмкіндігінше одан бұрын тапсырсақ деп отырмыз. Өйткені баспанасыз қалған кісілерге де оңай болмайтынын түсінеміз. Сол себепті барынша үйді жылдам әрі сапалы салуға тырысып жатырмыз. Құрылыс жұмыстарымен облыстық мәслихат депутаттары танысты. Олар үйдің сапалы салынуына бақылау жасайтын болады. Қазір жұмыс қарқынына қарап, жұмыстың мерзімінен бұрын аяқталатынын және сапалы жасап жатқанын көріп отырмыз. Тұрғындар үйдің ішкі жобалауын өздеріне қажет, өздеріне ыңғайлы түрде өздері жобалаған, сыртқы типтері бірдей, және бұрынғы қорасы, жаңағы үй-жайы өздеріне қалдырылады. Ауыл тұрғындары жалпы дән разы. Жалаулы ауылында тасқыннан 14 үйге зақым келді. Үйлеріне су кірген 9 үйдің иелеріне 3 миллионнан бастап 6 миллион теңге көлемінде өтемақы берілді. Оларда қазір баспаналарын қалпына келтіру жұмыстарын жасап жатыр. Өзгеріс Қонар, Арман Еку, Астана Таймс, Павлодар. Су тасқынан зардап шеккен 13 мыңнан астам отбасы мемлекетті қолдауға ие болды. Ол үшін бюджеттен 5 миллиардқа жуық қаржы бөлінді. Атырау, Батыс Қазақстан, Қостанай мен Солтүстік Қазақстан және бірқатар облыста арнайы комиссия құрылды. Оған 22 мыңнан аса тұрғыннан өтініш түскен. Биыл Қазақстанның 10 облысы су тасқынынан зардап шекті. Үкімет комиссиясы тасқыннан келген шығынды әлі есептеп біткен жоқ. Жұмыс әлі жалғасып жатыр. Үкімет су сергелденге салған мыңдаған адамға өтемақы беруге уәде берді. Қазір зардап шеккен өңірлерде 3956 тұрғын үй тексеріліп, 2649 нысан бағаланды. 524 үйді жөндеу үшін үкімет 670 миллион теңгеден аса қаржы бөлді. 5 өңірде 400-ге жуық баспана құрылысы басталды. Зардап шеккендер үшін тұрғын үйді қалпына келтірудің 3 механизмі бар. Бірінші ұсыныс – жаңа үй салу. Екінші – бүлінген баспананы жөндеу, ол болмаса нарықта дайын тұрғанын сатып алу. 5 өңірде бұл Ақтөбе, Батыс Қазақстан облысы, Қарағанды, Павлодар және Солтүстік Қазақстан облыстарында 34 мердігер компания 398 үй салуға кірісті. Сонымен қатар Қостанай облысында әкімдік 31 пәтер сатып алып, зардап шеккен отбасыларға берді. Тасқын судың зардабын тартқан әр адам мемлекет тарапынан өтемақы ала алады. Ол үшін алдымен жергілікті атқарушы органға өтініш жазу керек. Әкімдік құжатты тіркеп, азаматқа түбіртек береді. Өтініш 15 жұмыс күні ішінде қаралады. Оның 10 күні өткеннен кейін мүлікке келген залал мөлшері бағалануы тиіс. Сөйтіп әкімдік өтемақы төлеу туралы шешім шығарады. Осыдан кейін 30 күн ішінде зардап шегушіге өтемақы төленеді. Су тасқынының кеткен шығындарын өте мақыретінде біздегі мына ұлттық компаниялар, жеке компаниялар, жалпы қарапайым азаматтардың 154 миллиард теңгеден астам қаражаты жиналған екен. Ал жалпы үкіметтің резервінде 465 миллиард теңге қаражат бар. Жалпы айтқан кезде жалпы қаражат жағынан біз осы барлық шығындардың орын жабуға мүмкіндігіміз бар. Өтемақы кімдерге беріледі, қалай беріледі, мұның барлығы заңда анық жазылған. Онда егер азамат табиғи апаттан зардап шексе, мемлекет ең төменгі қажеттілігін қанағаттандырады деп көрсетілген. Яғни баспанасын ретке келтіруі тиіс. Ал басқа бағалы заттарын өтеуге міндетті емес. Қазір үкімет осыған сәйкес жұмыс істеп жатыр. Заңгер Жандос Туяқов өзге мемлекеттерде сақтандыру жүйесі бар екенін айтады. Сол арқылы ондағы тұрғындар автоматты түрде шығынның өтеуін ала алады. Міндетті түрде сақтандыру болса, ол толық көлемде жүзеге асырылу керек. Енді әрине, оның заңның жобасы бізде әзірше жоқ, бірақ та оны солай келтіру керек. Яғни халыққа, былайша айтқан кезде,
альтернатива қалдыру керек. Сіз егер сақтандырсаңыз, сіздің мүлкіңіз, жаңағы залал шеккен мүлкіңіз толық көлемде қанағаттандырылады. Қазірдің өзінде 17 мың отбасы мемлекеттік қолдауға ие болды. Оның көлемі шамамен 5 миллиард теңге. Шығынды өтеу әлі де жалғасады. Бұл үкіметтің қатаң бақылауында. Президент тапсырмасы бойынша зардап шеккен азаматтардың барлығына жан-жақты көмек пен қолдау міндетті түрде көрсетіледі. Ешкім назардан тыс қалмайды. Аружан Задабек, Самат Орынбаев, Астана Таймс. Түркістан облысында шегіртке қаптат, Марокко зиянкестері Сарағаш пен Келес ауданының жайылымдық жерлерін тып-типыл етіп барады. Тұрғындардың айтуынша зиянкестер биыл әдеттегіден тым көп. Әлімтау ауылының тұрғындары шегірткеден азарда безер болып отыр. Марокко зиянкестері әлі қанат байлап үлгірмесе де жолындағының бәрін жайпап барады. Тез етіп көзін жоймаса төрт түлігіміз азықсыз қалады ма деп алаңдайды. Бұтыр 500 гектар арпаны жекпет шаңын шығарып. А бейілмінің бары жатыр, ен, тағы жейді бейіл, құлақ алды, дымы қоймайды мұналды құртпаса. Жердің бәрін тұсасып, шөбіміздің бәрін жеп, адағылатын болды. Жылда келіп самолетпен шашады, техникамен шашады дәріні. Бірақ жылдан жылы көбейіп бар жатыр. Нәтиже жоқ ішкандай. Дәрісі әсер етпей жатыр. Әсер етсе болу өлер еді ғой. Жылдан жылға көбейіп. Жергілікті жұрт былтыры дәрілеу жұмыстары тым кеш басталғанын айтады. Дәрі шашамыз дегенше шегіртке қанаттанып бой бермей кеткен көрінеді. Шегіртке ошағы 6 ауылдық округте анықталған. Аумақтық инспекция ақпаратынша қазір зиянкестер биологиялық өсудің 4-ші сатысында. Сәуір айының ортасынан басталған дәрілеу жұмыстары биыл 271 мың гектар аумақта жүргізілмек. Мамандар биыл нәтижелі болады деп сендіруде. Препараттар алмастырылып, дозасы күшейтілген. Биыл қазір көріп отырсыздар, тиометрин, карацупер деген дәрілер қолданып жатыр. Екі ұшақ өзі жоспарланған ауданға 25 жер үсті техника жүріп жатыр. Жалпы облыс бойынша 100-ге жеткізіп отыр техниканы. Елімізде фармацевтикалық препараттардың құны соңғы бір жылда 11%-ке өсті. Алайда қымбатшылық мұнымен тоқтамайтын көрінеді. Алдағы уақытта дәрілік заттарды таңбалау нәтижесінде бағасы тағы өсуі мүмкін дейді сарапшылар. Баға қалтаны қаққанымен жан керек болған соң жұрт амалсыздан дәрі-дәрмекті қыруар ақшаға сатып алуға мәжбір. Оның өзінде біріне жағдайымыз жетсе, екіншісінен бас тартуымызға тура келеді дейді. Қаз немерелерімізге, өзімізге барып алсақ, бір 4-5 мыңның өзі жетпейді ғой. Жай шақ түйіп алсаң, бір 10 мыңға жақын асып кетеді. Әсіресе балалардың дәрі-дәрмектері өте қымбат тапты. Қартайғаннан кейін қарт кісілердің бәрі барады ғой аптекаға. Өңірлер арасында фармацевтикалық өнімдер бағасының өсімі бойынша Алатау облысы көш бастап тұр. 18,4%-ке қымбаттаған. Одан кейін Астана мен Шымкент жайғасты. Ал ең төмен баға Маңғыстау облысында. Онда дәрі-дәрмек құны 5,6%-ке көтерілген. Онда дәрі-дәрмек құны 5,6%-ке көтерілген. Мы сравнили цены наших лекарств. Қазақстандағы дәрі-дәрмектің бағасы көршілес мемлекеттермен салыстырғанда едәуір қымбат. Тіпті 400-500%-ке жетіп жатады. Жалпы бағаның өсуіне әуелі инфляция әсер етеді. Дәріхана иелері дабыл қағуда. Сөздерінше, 1 шілдеде дәрілік заттарды таңбалаудың басталуы фармацевтикалық препараттардың бағасына кері әсер етеді. Өйткені таңбалау процесіне кәсіпкерлер қаражатты өз қалталарынан төлеуге мәжбүр болады. Әгер Маманбаева дәріхана ісімен 2 жылдан бері айналысып келеді. Дәрілерді таңбалау контрафактілі өндірістер мен заңсыз тауар айналым тәуекелдерін жоя алмайды дейді ол. Біз келісім шартпен жұмыс істейміз, біз налогты төлейміз, аренда төлейміз, зарплата төлейміз, например, бәрін төлейміз. Енді маркировка енгізетін болсақ, бізге дополнительно еще ақша қаржы керек болады. Маркировка ол кішігірім бизнеске өте қиын. Дәрілік заттарды таңбалаудың енгізілуі отандық өндірушілерге де оңай соқпайын деп тұр. Ең арзан құрал жабдық маркировкаға керек. 100 мың доллардан басталады. Одан кейін 30 мың долларға дейін оларға программа керек. Оны Қазақ телекомының программасымен жаңағы өндірісінің программасын жүйелендіру үшін. Ол тағы да жылына 2 миллион рубльға дейін мысалы отандық өндірушілер тағы төлейді. Дәріхана иелері мен отандық өндірушілер дәрілік заттарды таңбалау процесін жетілдіру керектігін айтады. Әйтпесе дәрі-дәрмектің бағасы алдағы уақытта 2 есеге өсуі мүмкін дейді. Мөлдір Жаққан, Ернұр Қалиялов, Астана Таймс.
Биыл Азияның біраз аймағы тасқынмен қоса аптап ыстықтан зардап шекті. Сауд Арабиясы мен Бразилия алапат сумен алысып жатса, Үндістан мен Таиландта күн жанып тұр. Салдарынан мектептер жабылып, төтенше жағдай жарияланды. Әлемдегі климаттық өзгерістер туралы толырақ әріптесім Аружан Задабек тарқатады. Эфирде Жер Жаһан Айдары. Қайырлы кеш көрермен. Сауд Арабиясын су басты. Төпелеп жауған жаңбырдан бірнеше өңірде көшелер көлге айналған. Олардың ішінде ел астанасы Әр-Рияд пен қасиетті Медина қаласы да бар. Табиғи апатқа байланысты балабақша мен мектептер жұмысын тоқтатты. Өйткені елдің біраз бөлігінде екпінді жел мен нөсер әлі де сақталады. Сауд Арабиясы парсы шығанағындағы тасқыннан зардап шеккен жалғыз мемлекет емес. Өткен айда Оманда топан судан 21 адам, ал Біріккен Араб Әмірліктерінде 4 тұрғын қайтыс болған еді. Бразилияда да жағдай мәз емес. Тоқтаусыз жауған жаңбыр мен алапат тасқыннан су электр станциясының бөгеті құлады. Салдарынан 30-дан аса адам қайтыс болды. 60 тұрғын жоғалып, 15 мыңдайы үйлерін тастап кеткен. Қазір жарты миллиондай адам жарықсыз, ауыз сусыз отыр. Топан судан бас аяғы 134 қала зардап шеккен. Синоптиктер алдағы уақытта жауынның жалғасатынын ескертті. Бұл біздің мемлекетте бұрын соңды болмаған ең үлкен апат, өте өкінішті. Жоғарыда айтқан қос мемлекет тасқынға тосқауыл іздеп жүрсе, Үндістан мен Бангладеш тұрғындары бір тамшы суға зәру. Жануарлардың да хәлі мүшкіл. Қазір хайуанаттар дүкеніндегі сынап бағанасы 43 градустан асқан. Үндістандағы жағдайда осыған ұқсас, елдегі ауыл аймақта құбырлар істен шықты. Бір жұтым су табудың өзі қиынға соғып отыр. Су тапшылығы қатты байқалады. Бірнеше ұңғыма жұмысын тоқтатқан. Әзірге ауыз суды алыс орналасқан ауылдардан әкеліп жүрміз. Басқа амалымыз жоқ. Кейін осыған да зар болып қалатын секілдіміз. Ми қайнатар ыстықтан филиппиндіктер де зардап шекті. Су қоймасы құрғап, көне қаланың орны табылды. Тұрғын үйлердің 19-шы ғасырға тиесілі шіркеумен түрлі қорымдардың белгілері көрінді. Енді аймаққа туристер ағыла бастаған. Әзірге мендегі бар ақпарат осы. Біз жер жаһандағы жаңалықтардан тыс қалмаймыз, сіз де қалыс қалмаңыз. Келесіде жүздескенше, әлем тыныш болсын. Елімізде 13,5 мыңнан астам шетел азаматы жұмыс істейді. Еңбек мигранттарының дені Түркия, Қытай, Өзбекстан, Үндістаннан келген. Олар қай салаларда еңбек етіп жатыр, тілшіміз айтады. Учи Ньоко Астана қаласындағы мектептердің бірінде ағылшын тілінен сабақ береді. Оның Африкадан келгеніне 2 жыл болды. Айтуынша, шетел азаматтар үшін Қазақстанға келіп жұмыс істеуге жол ашық. Қазақстанды таңдауымның себебі ағылшын тілі мұғалімдеріне сұраныс бар екенін байқадым. Қазақстанда көптеген адамдар балаларының ағылшын тілін шет тілі ретінде үйренуін қалайды. Сондықтан мұғалімдерге үлкен қажеттілік бар. Бұл осында келуіме себеп болды. Балалардың ағылшын тілін жетік меңгеруіне өз үлесімді қосқым келеді. Мигранттардың басым көпшілігі құрылыс, тау-кен өнеркәсібі, балық шаруашылығы, ғылыми және техникалық қызмет саласында жұмыс істейді. Айта кетерлігі, шетел азаматтарына белгіленген 20 мыңнан астам квота жыл сайын қысқаруда. 22 мың квота белгіленді. Өткен жылмен салыстырғанда бұл 1% болып табылады, не болмаса 250 бірлік мөлшерінде қысқартылған. Жыл сайын бұл квота қысқартылуда, өткені мемлекет басшысын сайлау алды бағдарламасында шетелдік жұмыс күшін тарту мәселесін қысқарту мәселесі, квотасын қысқарту мәселесі алдымызда тұр. Елімізде 450 мың Қазақстан азаматы жұмыссыз болып тіркелген. Солар жүргенде өзге мемлекеттен келетіндер не істеп жатыр деген сұрақ тууы мүмкін. Алайда сарапшылар шетел азаматтарының келуі отандастарымызды жұмыссыз қалдырады деген сөз еместей.
осы шетелден жаңа 13 мың адамды ресми шақырғанымыз біздің жаңа 500 мыңдық жұмыссыздарымызға әсер етеді деу, бұл жалпы ешқандай қисынға келмейтін әңгіме. Шетелдік компаниялар өздерінің бір мамандарын шақыратын болса, оған біз рұқсат беруіміз керек, ешқандай қарсылық көрсетпестен. Өндіріс ашылатын болса, ол жерде сол 90-95% өз жергілікті мамандарды жұмыс істейтін деген талап бар. Сол талапты орындап, сол талапты бұзбаса болды. Ел көші-қон заңын бұзған үшін 9800 адам әкімшілік жауапкершілікке тартылып, 1000 адам елден шығарылған. Заңды бұзғандардың басым бөлігі Өзбекстан азаматтары. Жыл басынан бері Өзбекстанның 1 073 000 азаматы елімізге келсе, 982 мыңы елден шығарылған. Өлке Мырзабек, Бауыржан Жолдыбалин, Астана Таймс. Астанада ақылы көлік тұрақ саны көбейеді. Мамандар 7000-нан 10000-ға жеткізуді жоспарлап отыр. Ал бұған тұрғындар наразы, тұрақтар қалтаны қағады дейді. Тілшіміз Дәрбек Бақытбек тарқатып айтады. Жұмысқа келдім, тұрақ ақылы болса да ғимарат алды толған көлік мына жер бос екен. Осында қояйын. Қазір сағат таңертеңгі 9 шамасы, жұмысқа осы келгеннен кешкі 8-де бірақ шығамыз. Тұрақтың ақысы сағатына 100 теңге. Сонда мен күніне кем дегенде 1000 теңге төлеймін. Мен секілді көлігін қайда қоярын білмей жүргендер қаншама. Алдымен бәріміз ақы төлемейтін тұрақ іздейміз. Бірақ табаныңыздан таусылсаң да таппайсың. Құдды ол жердегі көлік қозғалмайтындай. Санаулы болғасын орын жетпейтіні түсінікті. Тіпті кейбір жерде ондай тұрақ жоқ. Қазір ел ортада 7000-нан астам ақылы тұрақ бар. Оның бәрінде бірдей арнайы белгі жоқ дейді тұрғындар. Содан күтпеген жерден айыппұл келетініне шағым айтты. Ақылы апта тұрақты қолдайтындар санаулы. Платный парковкалар бар, который керек емес жерде. Мысалға мынау фавориттің парковкасы обычный домның парковкасы. Маған сол жерде штраф берді. Дұрыс болу керек. Болу керек. Не себепті? Дұрыс машина қояды да, дұрыс парковка болмаса платный дұрыс қоя алмайды да. Алып тастау керек бәрін. В общем, керегі жоқ бізге. Потому что вот любой случай болуы мүмкін қазір. Жолдың бойына тоқтап, қазір мен тоқтап тұруым керек. Қалай тоқтап тұрамын қазір пустой жерде? Келеді, суретке алады, кетеді. Штраф сосын. Көппалалы отбасыларға, ардагерлерге және полиция, жедел жәрдем, өрт сөндіру қызметінің көліктері тұраққа ақы төлемейді. Оларға жеңілдік қарастырылған. Жалпы ақылы тұрақтан түскен қаржының 90% қалалық бюджетке құйылады. Ал қалған 10% компанияға тиесілі. Төлемдер мен айыппұлдардан жиналған қаражат жол көлік инфрақұрылымын дамытуға жұмсалады. Находится на месте от 1 до 5 минут. Көліктердің аялдаған уақыты 5 минуттан асып кетсе, ол кезде тұраққа ауысады. Егер адамды жай ғана түсіріп не мінгізу керек болса, ақылы тұраққа ақша төлеу қажет емес. Тұраққа уақытылы ақшасын төлемегендер айыппұл арқалайды. Яғни 3 айлық есептік көрсеткіш. Алғашқы екі аптада 50% жеңілдік қарастырылған. Айта кетейік, көлікті үйіңіздің ауласына ғана тегін қоя аласыз. Ол үшін astanapark.kz сайтының тұрғындар бөлімінде жеке дерегіңізді енгізіп, өтініш толтырасыз. Бүгінде 3000-нан астам адам осылай тұраққа рұқсат қағазын алған. Дәрбек Бақытбек, Бағлан Шанғозин, Астана Таймс. Алматыда КамАЗ жүргізушілері наразылық білдірді. Ауыр көлікті тізгіндеушілер қалада қаптаған мопед самокатқа қарсы. Қай жақтан қайсысы шығып қалады деп рөлді еліңдеп отырамыз дейді. Толығырақ тілшіміз жеткізеді. Алматы қаласында мопед пен самокатқа мінген жастардың қарасы қалың. Бұл үлкен қауіп тудыруда дейді тұрғындар. Әсіресе көлік жүргізушілері наразы. Олардың жүруіне кедергі келтіретін көрінеді. Мен мысалы таңертең азанымен жұмысқа шыққанда өзімнің бір үреймен шығамын да, үреймен. Қазір шығасың 16-14 жастағы балалар мынау мопед айдап шығады. Білмейсің, оң жағынан келе ме, сол жағынан келе ме? Біз әлде жолға қараймыз ба? Менің бауырым осы жылы өзінің ауыр жүк көлігімен 12 жасар баланы самокатпен оң жағынан кіріп кеткен. 12 жасар баланың самокат айдауға құқы болмаған. Самокатшықтар өзінің құқы қорғалған, олар 18 жасқа толмаған, кәмелет жасына толмаған балдарға самокат бермейді. Ал осы самокатты жолын тауып алып беріп атқан әкесі, шешесі, ағасы, көкесі соларға бір шара қолданса деймін. Бір ғана Алматының өзінде былтыр мопедтердің қатысуымен 223 жол көлік оқиғасы болған. 240 адам жарақат алса, 8 адам көз жұмды. Мопедтердің барлығын жаппай мемлекеттік тіркеуге алу жұмыстары бойынша заңнама қазіргі таңда мәжілісте талқылануда.
Асында адалынан табамын деп, ағылған көліктің арасына кіріп, ажал құшып жатқан жастардың саны көбеймесе, азайар емес. Құзырлы органдар осы жылда тиісті шараларды қолданбаса, тағы қанша адамның мерт болары белгісіз. Биыл Астананы безендіру үшін бір жылдық 3,5 миллион гүл егіледі. Хош исті өсімдіктердің жергілікті табиғатқа үйренскен 31 түрі өсірілмек. Қаланы әрлеуге көбінесе бархат, шырай гүл деп қолданылады. Байы бояу қанық бұл өскіндер ою өрнекті анық етіп бедерлеуге қолайлы. Толырақ тілшіміз баяндайды. Бүгін біз шалғындық қастамақ гүлдерін арнай ыдыстарға бірге отырғызатын боламыз. Ең алдымен бізге арнайы таяқ қажет. Осы таяқтың көмегімен орынды дайындап алған соң, тамырдан өсіп шыққан сабақты зақымдамай, ақырындап алып отырғызамыз. Дұрыс қой, апай? Дұрыс. Сабақтарды отырғызу жұмыстарын аяқтадым, енді суарамын. Шалғындық қастамақ гүлдері 20-25 градуста өсіріледі. Оларды күніне бір рет суарып тұру жұмыстары жүргізіледі. Елордада егілетін гүлдердің 30% көп жылдық, оның ішінде шырай гүлдің қызылды жасылды 11 түрі мен барқыт гүлдің 4 түрі кеңінен тараған. Бұл нағыз астаналық гүлдер. Бойы да өсімі де біркелкі. Әрі суыққа да ыстыққа да төзімді. Гүл тұқымдарын қаңтар айында Европа, Солтүстік Америка елдерінен арнайы тапсырыспен алдырған. Шамамен ақпан айының бірінші 10 күндіктерінен бастап себу жұмыстары басталады. Гүлдердің көшеттерін өсіру процесі 80 күннен 100 күнге дейін осы біздің жылыжайларда өсіріліп басталады. Нақты осы біздің жылыжайларымызда 80-ге жуық адам гүл өсіру жұмысында жұмыс атқарып жатыр. Көздің жауын алатын жайқалған гүл түптері арнайы жылыжайларда өсіріледі. Гүлді онда сәби дейім әпелейді. Ақпаннан бастап тұқымы топыраққа егіледі. Арнайы температурада бапталады. Сыртқа шығармас бұрын 10 күнде қоршаған ортаға бейімделеді. В данный момент стоит пеларгония. Баптау жұмыстары барлық гүлге дерлік бірдей жасалады. Гүлдер сырқаттанып қалған жағдайда арнай дәрі-дәрмек сеуіп, суарып, емдеу шараларын жүргіземіз. Сондай қала бойынша гүлдер егілген соң оларды әр қарай баптаймыз. Күз жақындағанда гүлдерді жылжайға әкеліп, арнай ыдыстарға қайта егіп, өмірлерін сақтаймыз. Биыл сондай ақ 30-ға жуық жасыл мүсін қала көшелерінің шырайын келтірмек. Терек, түйе, піл, қолтырауын, қобыз, домбыра секілді сәулет пішіндері түрлі ғимараттың сипатын ашады. Бұл мүсіндерге арналған гүл де бір жыл бойы бапталып, дайындалады. Әр пішіннің бір шаршы метріне 2000 дана гүл кетеді. Жасыл өскін жазда қурап не білініп қалса, жаңасы егіледі. Гүл таңдауда Астананың ауа-райы да ескеріледі. Айдана Қайрат, Олег Федоров, Астана Таймс. Мемлекет басшысының «Таза Қазақстан» экологиялық үндеуін еліміздің әр аймағы қолдап, жұрт болып жұмыла кірісті. Тұрғындардан бастап, іргелі кәсіпорын басшыларына дейін төңірегін көркейтіп, мекендерін көгалдандыру ісіне көңіл бөліп жатыр. Ауқымды акцияға Қостанайдағы Ахмет Байтұрсынұлы атындағы өңірлік университет ұжымы да үлкен үлес қосты. Игі бастамаға іргелі оқу орнының 3000-ден астам студенті қатысқан, бұл жолы әлеуметтік-гуманитарлық ғылымдар факультетінің белсенді жастары бас ғимарат төңірегін тазартты. Акцияға университет басшылығы мен оқытушы профессорлар құрамы да атсалысып жатыр. Жер таза болса, ауа да таза болады, ауа таза адамның жаны да денсаулығы да мықты болады. Сондықтан әрдайым еліміздің көркейіп, жұртымыздың аман есен болып, денсаулығы мықты болуына әр пенде өзінің үлесін қосуға тиісті деп ойлаймын. Бұндай жұмыстар бізде мынау 5-ші оқу ғимаратында педагогика институты орналасқан, содан кейін бар бұрынғы ауыл шаруашылығы институтында орналасқан жерде қазір 2 факультетіміз бар. Олар өздерінің территорияларын бәрін тазалап, осындай таза территориямызды ұстауға өздерінің үлестерін Университет ұжымы 8 сәуірден бері бірнеше рет сенбілік өткізген экологиялық шараға студент жастар ерекше көңіл бөліп отыр. Қоршаған ортаны қорғау, тазалық сақтау әрі саналы адамның міндеті дейді қара шаңырақ шәкірттері. Біз басымызды қосып, өте жақсы тығыз қарым-қатынаста дәл осылай сенбілік жұмыстарды атқарып отыру күнделікті бәрімізге атқарылатын міндет деп білеміз. Тазалық табалдырықтан басталады дейді Дана Қазақ. Сенбілік барысында студенттер жатаққана айналасын жөнге келтіріп, қоқыс пен сынған бұтақтарды сыртқа шығарды.
төңіректі тазартты. Акция жалғаса бермек. Заңға санай Қайрат Елеусізов, Астана Таймс, Қостанай. Таза Қазақстан акциясына Қостанайдағы мәдениет ұжымы да бір кісідей атсалысып жатыр. Мекеме қызметкерлері өнегелі ұрпақ апталығы аясында белгілі ақын ғибратты ғалым Серікбай Оспанұлының үйіне барып қол ұшын созды. Ақынның ауласын тазартып тал екті. 80-нің сеңгіріне келген Серікбай Оспанұлы домбыра, астау, бесік істейді. Ауласында шағын шеберханасы бар. Үйдің алдын қыста қардан, жазда жапырақтан тазарту оңай шаруа емес. Осындай сәтте қол ұшын созып, ізбасарларым үнемі көмекке келеді. Кейінгі толқынға алғыс шексіз дейді әйгілі Сағындым Алматымды әннің сөзін жазған алаштың айтулы ақына. Мәдениет саласында істейтін ізбасарларым бар, өзінің оқытқан жігіттерім бар, қазіргі кезінде журналистика факультетінде келіп үйімді тазартып беріп жатыр маңайын. Ең керемет нәрсе қайырым, қол үшін беру, тек қана жақсылық жасау. Бұл жердегі мақсатымыз қыстан қордаланған үлкен-үлкен шаруалардың барлығын үлкен кісіге көмек бере қолышымызды көрсетейік деген ниетпен қарайласып қолдау көрсетіп жатырмыз. Хабарымызды әрі қарай спорт жаңалықтары және ауа райы жалғастырады. Аман сау болыңыздар.